Selim balapandarım, canım kuşakandarım. Tamaşalap Kokoşben Pikoş'tun kuanışların. Kollarımda kıykerip, kuşağımda kepkerip, sikirip oynayman, oyunga hiç duymayman. Gel balalar oynayık, çıkarıp kovalasayık, kulap kalsak жыламай, oyundu жалғастырайық. Selim sükümde balakaylar. Bugün Kokoş және Pikoşben tаңажайып sayahatqa atlanamız. Dayınsınlar mı? Selim balalar. Hoş geldingler. Selim balalar. Kokoş қазір сендерге тамаша ертек айтып береді. Тыңдаңыздар, өте тамаша. Үш көбелек. Күн шуақты алаңқайда апалы сіңлілі үш көбелек тату тәтті өмір сүріпті. Олардың біреуі ақ, екіншісі қызыл, үшіншісі сап-сары екен. Көбелектер гүлден гүлге қуана ұшып-қонып, өмірлерін көңілді өткізіпті. Бірде тасыр-тұсыр етіп жаңбыр жауып кетіпті. Көбелектердің қанаттары дымқылданып, қайда тығыларын білмей дал болыпты. Ал себелеп жауған жаңбыр тоқтар емес. Мамандай су болған көбелектер Лала-гүлге келіп, Лала-гүл, бізді жаңбырдан тазалашы деп өтінеді. Лала-гүл, жарайды, ақ көбелектің түсі маған ұқсайды екен, мені саяласын. Ал қызыл, сары көбелек басқа жерге тығылыңдар, дейді. Мұны естіген ақ көбелек, менің әпкелерім су болып жүргенде, жалғыз өзім сенің саяңда қалай жайбарақат отырамын? Оларды да тасаңа тыға алмасаң, онда мен де отырмай-ақ қояйын, деп ұшып кетеді. Үшеуі ұшып келеді. Жаңбырда қоятын түрі жоқ. Қараса, үлкен қызыл қызғалдақ өсіп тұр екен. Қызғалдақ, мүмкін болса жаңбыр саябырлағанша біз сенің ығыңа тығыла тұрсақ бола ма? Қызыл көбелек маған ұқсайды, соны алайын қалқама. Ал ақ көбелек пен сары көбелек басқа орын іздесін, дейді қызғалдақ. Бұған ренжіген қызыл көбелек, сен менің әпкелерімді қабылдағың келмесе, маған да көмектеспей-ақ қой. Тоңсақ бірге тоңайық, деп ұшып кетеді. Қызыл көбелек қараса, алдарында үлкен сарғалдақ өсіп тұр. Олар гүл жанына ұшып келіп, «О, тамаша сарғалдақ, жаңбыр тоқтағанша сені ықтай тұрайықшы», деп өтініш жасайды. Жарайды, мен өзім түстес сары көбелекті жаңбырдан қорғай тұрайын. Басқаларың өзгеше іздеңдер, деп жауап қайтарады. Жоқ, сен менің әпкелеріме көмек бере алмасаң, мен де сені паналамаймын.
одан да су болғаным артық, деп жауап қайырып ұшып кетіпті. Көбелектердің бұл сөздерін бұлттың ар жағында тығылып тұрған күн естіп қалады. Күн көбелектердің өзара татулығына, ауызбіршілігіне қуанады. Оларға көмектесуге ұйғарады. Күн бұлттарды ыдыратып жіберіп, аспанға жарқырап шыға келеді. Жылы шуақтарымен көбелектердің су болған қанаттарын кептіріп, алтындай сәулелерімен арқаларынан сипайды. Қуанған көбелектер қанаттарын шаттана қағып, қайтадан көңілдене бастайды. Алаңқайдың көркін кіргізіп, әрі-бері ұша бастайды. Бірақ мұнан кейін олар ешқашан лала-гүл, қызғалдақ және сарғалдақ гүлдеріне қонбайтын болыпты. Шын достар тек қиындықта сыналады деген сөз содан қалса керек. Қандай керемет күн болды, балалар? Сендерге ұнады ма? Кукош пен Бикош келесіде тағы қызыққа толы дүниелермен оралады. Көріскенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Келесіде кездескенше.